Ал онда мен бір осы тұрған көк атпен айтысқан айтысымды айтып берейін енді. Ей көк шолақ, сені жаздай мініп едім, төпештеп қалай мақан жүріп едім. Өмірге мен де бекер келгем жоқ, өмірге сен келеді деп біліп едім. Деп сөйтсем айтса сөз, сонда мынау сонда маған бүйтіп жатыр ғой. Шынында ақиқатты білесің бе, төпештеп қалай мақан жүресіңді. Егер де бұл өмірге мен келмесем, қалып ең боқтық төккен күресіңді. Деп сөйткеннен кейін мен нелерімді білмей намыстанып бүйтіп жатырмын ғой. Намысқа тыртыссам да қалмаймын ғой, мәңгілік бұл қызықты жалғаймын ғой. Ұшарға қанатым жоқ, ей көк шолақ, кек аяқ жалшы болса самғаймын ғой. Деп сөйтсем, қыстай неше жыл жайланып зәпіс болған байқұс өз көңіл күйін селдетіп жатыр. Сонда мынау маған бүйтіп жатыр ғой. Биыл жас тағы мені жайлайсың ба, тағы да таң асырып байлайсың ба? Келді ғой жайлатын бір кезегім, сонда да кәрі әдетті қоймайсың ба? Деп сөйткесін кейін мен қыстайғы берген бір екі уыс жемді бұлдап мен бүйтіп жатырмын. Шабыттың қуған едім көбілігін, айтатын ей көк шолақ көбіліңім. Күніне 10 шақты уыс жемілемін, түн болмаса соны да төлемедің. Десем, сонда бұл маған бүйтіп жатыр ғой. Ей адамзат, игілігің мінесің ғой, қолыңда құқық бар да жүресің ғой. Қайтесің маған бермей сарп ормайды, 3-4 жыл етім арық білесің ғой. Деп сөйткесін кейін не дерімді білмей мен мылқиып отырып қалғанда бұл маған кезек бермей қайтадан бастап жоғалды. Сонда бұл өмірге келгеніне өкініп жатыр ғой. Бұдан да етті болсам самғас едім, мәңгілік топ ортадан қалмас едім. Өмірде сен бар деп мен білгемін жоқ, егер де сен бар болсаң келмес едім. Деп жабысып алғаннан кейін жеңілуге таяғанда атанда емес көштің артынан ілесіп жүретін бір жаман сартайлағым бар еді. Осыған аударып әрең құтылып жатырмын, сонда мен бүйтіп жатырмын. Жүйрік ат құтылмаған баратам да, өзіңді бір қажетке жаратам ба? Егер де бұл өмірге сен келмесең, мінем де кете берем саратанға.